Солтүстік Қазақстан облысы бойынша экология департаменті қатты тұрмыстық қалдықтарды заңсыз орналастыру мәселесіне жылда кез болады. Халыққа айтылып жатыр, әкімшілік шараларды қабылдануда. Алайда қоғамның қоршаған ортаға деген қамқорлығы көңілге қаяу салып тұр. Жалпы жұртқа ортақ проблема өңірлік коммуникациялар қызметінің алаңында кезекті мәрте көтерілді. Ғарыш сапары ұлттық компанияның мәліметтері бойынша 2023 жылы Солтүстік Қазақстан облысы бойынша 274 орын анықталды. Олар 198 рұқсат етілмеген, 776 шекараны бұзғандар. Бүгінгі күні барлығы 100% жойылды. Қоқыстар жер-жерде шашылып, мәселе туындамасы үшін 9 аудан орталығында арнайы алаңдар салу керек. Маңызды жұмыс күн тәртібінде тұр. Жоспар бойынша көзделген жобалар 2027 жылға дейін жүзеге асады. Табиғатқа аяушылық танытпайтындар жазаға тартылатыны белгілі. Былтыр өңірде 20-дан астам хаттама толтырылған. 28 әкімшілік жаза қолданды. Жалпы сома 11 миллион астам. Тексерулер нәтиже бойынша 24 бұзушылық анықталды. 23 ұйғарым берілді. Бүгінгі күні 21-і орындалды. Солтүстік Қазақстан облысы бойынша экология департаменті жоспарлы және жоспардан тыс тексеру жұмыстарын жалғастырмақ. Сөз соңында мекеме басшысының міндетін атқарушы өңір тұрғындарын қоршаған ортаға құрметпен қарауға шақырды. Байболат Бектемірұлы, Александр Янсен, МДРК. 2023